Кәсіпті жаңадан бастағандар нені білу керек? Кәсіп деген не жалпы? Кәсіп деген бизнесті жабуға тура келеді. Бірден қарғып шығамын деп беліңді ауыртуама дейді. Бірақ оның рискі өте көп. Ақша айналымда болмағаннан кейін, клиент жоқ болғаннан кейін, клиент жоқ болса, бизнес жоқ деген сөз. Армысыздар, бұл бизнес бастау каналы. Есім Тағаев Нұрсұлтан, 4 жылдық тәжірибесі бар бизнес тренер. Бұл канал новичоктарға арналған, кәсіпті жаңадан бастап жатқандарға арналған. Кәсіпті жаңадан бастағандар нені білу керек? Егер сіз кәсіптің қыр-сырларын үйренгіңіз келсе, каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыз. Одан кейін өзіңіздің өткен жолдарыңыз болса, комментарияға бөлісе кетіңіз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Кәсіпті тиімді бастаудың оңай жолдарын тастамас бұрын нені білу керек, соны айтып кетемін. Сондықтан каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыз. Кәсіпті нөлден бастау, кәсіп деген не жалпы? Кәсіп деген біреудің проблемасын шешу, немесе біреуге пайда келтіру. Кәсіптің жалпы 3 түрі барлық жерде дамыған. Біріншісі ол алып сату, тауар бизнесі алып сатсаңыз болады. Екінші услуга. Екінші услуга бұл қызмет көрсетсеңіз болады. Қызмет көрсетуге болады. Үшінші бұл уже үлкен өндіріс ашу, цех ашу деген сияқты 3 қадаммен. Негізі бастапқыда жаңадан бастағандарға алып сату мен қызмет түрі өте пайдалы. Барлық жағынан тиімді деп айтсам болатын еді. Себебі бастапқыда бірден ақша салып өндіріс салуға болады, бірақ оның рискі өте көп. Өндіріс жүреді ма, жүрмейді ма, оның бәрін сіз бірінші аздан бастап көруіңіз керек. Көптеген мен адамдарды білемін, кәсіпкерлерді. Көп адамдар ақшаны, барлық жинаған ақшасын бірден өндіріс ашамын деп салып жібереді. Немесе банктен кредит алады дағына бәленбай ақшаға асып жібереді. Соңында клиент бар ма жоқ па білмейді, бірақ ақша салады. Клиент бар жоғын білмегеннен кейін, ол ақша айналымда болмағаннан кейін, клиент жоқ болғаннан кейін бизнесті жабуға тура келеді. Клиент болса ғана бизнес бар, клиент жоқ болса бизнес жоқ деген сөз. Сондықтан бірінші маркетинг, яғни алып сатып үйреніп, клиент бар ма жоқ па көзіңіз жеткеннен кейін барып жайлап ашуға болады. Қазақта жақсы сөз бар, бірден асаймын деп беліңді ауыртуама дейді, бірден қарғып шығамын деп беліңді ауыртуама дейді. Сондықтан бәрі поэтапно, закон малого начала дейді. Азғантайдан бастап көру керек. Тауар бизнесімен немен айналысуға болады? Егер қолымда ешқандай тауар жоқ дейтін болсаңыз, тауарларды, біреудің тауарларын сатып бастасаңыз болады. Немесе бір азғантай ақшаға бір оптым жерден тауарларды алып, соларды жарнамалап, бастап көресіз. Жарнамалау деген, яғни сіз бір кухняның заттарын сатып жатсыз делге, бір қазан, кастрюльді сатып жатсыз. Соны алып, немесе алатын жерді көріп, оны чаттарға жіберіп бастаңыз, WhatsApp чаттарға тегін тұрған. Одан кейін маркетплейстер бар, OLX бар, Instagram бар, қойып бастаңыз. Сол жерден егер сізге звонок келіп жатса, егер сізге ары қарай клиент көп звондап жатса, ол кезде көзіңіз жеткеннен кейін енді үлкен көп қып алдыра беруге болады. Бұл новичоктарға арналған. Қолымда мүлдем ақшам жоқ, қалай бастарымды білмей жүрмін дейтін болса, осылай бастауға болады. Кез келген тауарды жарнамалап бастап көріңіз. Жарнамаға қойып көріңіз, үйреніңіз. Оның өзі процесс қой. Тренировка, қатысып көріңіз. Көп адамдар жаңағы маған жасап берсе екен, маған біреу үйретсе екен деп өздері отырып ала ешнәрсе жасамайды. Яғни қолды қимылдату керек, салып көру керек, қиналып көру керек, теріс шығу керек деген сияқты. Сонымен жарнамаға беріп бастайсыз. Ар жағында сізге клиент келіп жатса, көзіңіз жетеді, одан кейін уже көп қып алдыра беруге болады, сатып көресіз. Бір-екеуін сатып көргеннен кейін сіз сату процесін үйренесіз, одан кейін сізге ары қарай оңай болады. Бастапқыда 2-ін сатып жүрсеңіз, одан кейін 10-ын алдыңыз. 10-ын сатып болғаннан кейін сол түскен ақшаға ары қарай 20-сын, 30-ын, 50-ін міне жайлап осылай кетеді. Жайлап осылай кетеді. Ал егер сіздің қолыңызда тауар болатын болса, мен мысалы Қытайдан алдырып қойдым, менің қолымда тауарлар бар, үйімде тауар бар, немесе складымда тауарлар бар дейтін болсаңыз, бірақ қалай клиенттердің потогын алдыра алмай жатсаңыз, қалай клиенттерді көбейте алмай жатсаңыз, жарнама алаңдарын пайдаланыңыз. Яғни жарнама
деген, мысалы сіздің тауар сататыныңызды сізден басқа ешкім білмейді ғой. Соны адамдарға көрсету керек. Міне мен мынандай затпен айналысып жатырмын. Міне мен кухонный заттар сатып жатырмын. Немесе міне мен көрпе төсек сатып жатырмын. Міне мен қыз жасауын сатып жатырмын. Деген сияқты адамдарға көрсету керек, көп адамдарға. Ол айтпесем іштен ғана өзіңіз мен жаңағы мынандай зат сатып жатырмын, мынандай зат сатып жатырмын дегенде ешкім естімейді. Келісесіз ба? Енді соларды жарнамалап бастау керек. Яғни қазір бұрынғы замандағыдай айқайлап жүрудің қажеті жоқ. Мен осындай сатамын деп. Қазір заман дамыған. Қазір маркетплейстер бар. Үйде отырып, сотканың көмегімен қолыңыздағы бар телефонды пайдаланыңыз. Телефонда ашып, Play Market'тен OLX-ті тартып алыңыз. Жаңағы iPhone болатын болса App Store'дан тартып алыңыз, OLX тартыңыз, Market.kz бар. Соларға қойып бастаңыз, бәрі қадам-қадаммен тұр ол жерде. Бірінші суретін қою керек, бәрі түсінікті. 5-ші кластың баласы түсінікті сияқты, бәрі түсінікті тұр. Бірінші регистрация жасайсыз, нөміріңізбен тіркелсеңіз болады OLX-ке. Нөміріңізді жаздыңыз, сізге код келеді, болды, сол кодты жазып, сол сіздің пароліңіз болады, болды. Яғни сіз OLX-те өз магазиніңізді аштыңыз деген сөз. Үйде отырып, өз магазиніңізді аштыңыз деген сөз, онлайн. Яғни сізге қазір базардан барып, немесе сауда орындардан барып точка ашудың қажеті жоқ. Бастапқыда, егер үйренемін дейтін болсаңыз, бастапқыда осылай спрос барын жоғын көріп, көзіңіз жеткізіп, процеске қатысып, ақша сатып, алып сатып көріп, ақша қолыңызға ақша ұстағаннан кейін барып, кейін уже точка ашуды ойластыра бастайсыз. Және міне осы сауда саттық деген осы, яғни бірінші алып сату, товарка бизнесі. Енді видеоның соңына дейін көріңіз. Видеоның соңында мен сізге өндіріс ашу қажет па, қажет емес па, соны талдап беретін боламын. Екінші бұл, яғни қызмет көрсету, услуга көрсету. Бойыңызда қандай қабілет бар? Соны ойланыңыз. Бір кісілер домбыра үйрете алады, бір кісілер ән айтуды үйрете алады, бір кісілер суретті әдемі салады, бір кісілер тігінді жақсы тіге алады. Бір адамдар бар, сварка қолынан жақсы келеді. Бір адамдар бар, кафельді жақсы жапсырады. Бір адамдар бар, дизайнды қабілеті бар да, үйлерге әдемі дизайнерский искусство көрсетіледі. Бір адамдар массаж жасай алады, қолынан бал тамған, сондай бір қолының жаңағы емі бар дейді ғой. Сондай кісілер бар, солар пайдалану керек өзің бойындағы қабілеттерді. Бойыңыздағы бар қабілетті ақшаға айналдыра бастаңыз. Ақша деген не? Ақша деген айырбас құралы. Яғни сіз бір қызмет көрсетесіз, сол үшін клиент сізге орнына ақша береді. Міне айырбас деген осы. Немесе бір зат сатасыз, соның орнына сізге ақша береді. Услугаңыз көрсеттіңіз, ақшаңызды алдыңыз. Товарды саттыңыз, ақшаны алдыңыз. Міне осылай. Енді услугада міне айтып өткендей осылардың бойыңыздан іздеңіз. Егер сіз кафель жапсыра алатын болсаңыз, дәл осылай жарнамаға қойып бастаңыз. Бірінші OLX. Неге OLX? OLX себебі ең оңай құрал OLX. Қазақстанда 70-80% адамдардың телефонында OLX приложениесі бар деп ойлаймын. Сондықтан барлық адам OLX-ке кіреді. Біреудің үйінде мысалы кафель жапсыру керек. OLX-тен іздейді, кім кафель жапсыра алады деген сияқты. Сол кезде сіздің рекламаңыз тұрса, сізге ол көріп хабарласады. Міне осындай жерді сылап бер, немесе кафельді жапсырып бер, қаншаға жасайсың деген сияқты. Сол арқылы келісіп, үйіне барып жасап, қызметіңізді көрсетіп, алғашқы табысыңызды осылай табасыз. Кейіннен осыны жақсылап меңгеріп алғаннан кейін, профессионал деңгейге жеткен, клиенттермен жақсы сөйлесе алғаннан кейін, сіз үлкен масштабқа шыға бастайсыз. Яғни сіз өзіңіз кафель жапсыратын балдарды оқытсаңыз болады, інілеріңізді дайындасаңыз болады, немесе шәкірттерді дайындап, сіз клиент әкелумен айналысасыз. Қалған заказ түскеннің жердің бәріне өзіңіз бармай, сол шәкірттеріңізді жіберіп отырасыз. Міне масштабты алу деген осы. Көп ақша табып сол кезде таба аласыз. Сіз клиент әкелумен айналысасыз. Яғни жарнамаға басыңызды қатырасыз, клиенттермен сөйлесуге басыңызды, рекламаға басыңызды қатырасыз, маркетинг жағына қалай көбейтем, қалай көп көрсетілім жасатқызам деген сияқты осыларға басыңызды қатыруыңыз керек. Мысалыға 5 жерден бірде заказ түссе, сіз бір өзіңізді көрмейсіз ғой. Сол үшін 5 жерге 5 шәкіртіңізді жібересіз.
бірақ өзіңіз контроль жасап отырасыз. Шәкірттеріңізден отчет сұрайсыз, немесе барып өз көзіңізбен көріп, өзіңіздің мастерлігіңізді сол жерде көрсетесіз. Мына жерін былай жапсырасың, мына жерін былай жапсырасың деп өзіңіз соңына дейін бақылап отыруыңыз қажет. Себебі риза болған клиент 250 адамға айтады деген формула бар. Яғни бір адам риза болса, бір клиент риза болса, оның артынан 250 тағы клиент келеді. Риза болған клиент. Міне сондықтан әрбір клиенттің ризалығын алсаңыз, сіз заказың үстінде қаласыз. Сіз сарафан радио дейді, өте көп келеді. Немесе сіз жаңағы бір тамақ істей аласыз, қолыңыздан бір бал тамған тамақты өте жақсы істейсіз. Сіз поварлыққа жақынсыз. Дәл осы қабілетіңізді ақшаға айырбастауға. Иә, сіз үйде жасап жүрсіз, бірақ тегін жасап жүрсіз. Тегін жасағаннан кейін сіз ол қабілетіңізді дамыта алмайсыз. Ол қабілеттен түк шықпайды деп ойлайсыз. Ал негізінде повар адамдарға ұсыныс көп. Біреулердің үйінде жиын болып жатыр, біреудің үйінде той болып жатыр, біреудің үйінде достарымен кездесу бар. Оларға жақсы бір поварды жалдап, тез-тез жақсы тамақтармен қонақтарын риза қылып жіберген жақсы. Қазір ақшаға қарамайды ешкім. Лучше ақшасын төлеп поварға бере салған жақсы, зато қонақтары риза болып, дәмді тамақ жеп кетеді. Оның артында оның абыройы өседі, міне қонақтары риза болып кетеді деген сөз. Сол жерде тамақтың 4-5 түрін жасап беріңіз, салат жасап беріңіз. Қатты қиындығы жоқ қой. Күнделікті жасап жүрген, үйде жасап жүрген тірлігіңізді біреудің үйіне барып қызмет көрсетіңізші. Сізге зато ақша төлейді сол кезде. Бойдағы бар қабілетті пайдалану деген осы. Немесе сіз бір жақсы бір қызмет көрсете аласыз, бір компьютерлік қызмет көрсете аласыз, компьютерді үйде отырып онлайн заказдар қабылдаңыз. Міне мен мынандай дизайнерский жасап бере аламын, мен үйдің планын сызып бере аламын, мен үйдің чертежін сызып бере аламын деп клиентпен сөйлесіп, оған суреттерін жіберіп, міне менің қызметім мынанша болады, 5 мен 15 теңге аралығында, немесе 50 мың теңге аралығында, 100 мыңға дейін барады деп түрлі-түрлісін көрсетсеңіз болады. Қазір онлайн дамыған заман. Сіз ауылдың бір шетінде отырсаңыз да, бүкіл Қазақстанға жұмысыңызды жібере беруге болады, онлайн түрде. Міне осылай табыстарды табуға болады. Менің қолымнан ешнәрсе келмейді емес, қолыңыздан барлығы келеді. Тек сіз соның жолын білмей жүрсіз. Ақша табудың жолын білмей жүрсіз. Сізде ақша қашан болады? Егер ақша табудың жолын білсеңіз. Ақша табу сіздің өзіңіздің қолыңызда тұр. Қолыңыздағы, бойыңыздағы Алла тағаланың берген мүмкіндігін пайдаланыңыз, қабілетіңізді пайдаланыңыз, жақсы табысты табыңыз, одан кейін оны үлкен масштабқа шығаруға болады. Бірінші, миыңыз сену керек, көзіңіз жету керек. Бірінші сіз клиенттен ақша алып көріңіз, сол процесті сезіну керек. Содан кейін барып, жайлап сізге идеялар келеді, оны үлкен масштабқа жеткізіп аласыз. Және сол OLX бұл алғашқы қадам. Үйдің фундаменті сияқты, бұл фундамент үйді салған сияқты. Осы OLX-ті үйреніп алғаннан кейін сіз реклама жазуды үйренесіз, адамдармен сөйлесуді үйренесіз, клиентпен сөз үйренген. OLX бұл қармақ болатын болса, одан кейін үлкен масштабны нәрсе бұл Instagram. Қазір Instagram 95% адам Instagramда отырады. Келсіз ба? Сіз ары қарай Instagramға саласыз, жарнамалаңыз, қызметіңізді әдемі видеолармен саласыз, креативті видеолармен. Қазір видео түсіру деген оңай. Қолыңыздағы бар телефонмен ғана түсіріңіз видеоны. Солай видеоны әдемі түсіріп, суреттерімен түсіріп, после жұмыстарыңызды көрсетіп, Instagramыңызға әдемілеп салып қойсаңыз, сол арқылы подписчиктер жиналады сізге, сіздің өніміңізге қызығатын адамдар. Одан кейін оны таргетинг деген нәрсе бар, яғни Instagram жарнамасы ол таргетинг деп аталады. OLX-те бұл қармақ сияқты болса, андасына бір балық түссе, уже Instagramда бұл комбайн. Үлкен масштабны бүкіл Қазақстанға клиенттерді жинап алуға болады. Бірақ бәрі оның ақылы, жайлап басында $2, $1, $3 көтеріп, жайлап сіздің клиент келуіңізге байланысты көтеріп алсаңыз болады. Міне осы екі-ақ құрал. Бастапқыда клиент табу,
клиент табу үшін сізге осы екі құралды меңгерсеңіз жетеді: OLX және Instagram. Бірінші OLX-тен бастап үйреніп алыңызшы. OLX-тің өзінен клиент келеді, OLX-тің өзінен тапсырыс түседі, OLX-тің өзінен алғашқы табыстарыңыз табасыз. OLX-та ондаған миллион оборот айналып жатыр. Сіз ойлайсыз, ол жерде ескі құсқы заттар салады деп. Жоқ, қызметтің бәрі сонда. Қазір адамдарға оңай қылып жасап қойды приложениенің бәрі. Маған мысалы үйге электрик керек па, мен OLX-тен іздей саламын. Маған мысалы стиральный машина керек па, мен OLX-тен кіріп көремін. Өйткені менің базарға баратын уақытым жоқ. Менің жүретін уақытым жоқ. Ол уақытымды мен жұмысыма арнағаным жақсы. Міне осындай адамдар бар. Сондықтан OLX пен Instagram'ды меңгеріп алыңыз, алғашқы клиенттеріңіз табыңыз, сөйлесіңіз, өніміңізді сатып бастап көріңіз. Осы екі онлайн жасап көргеннен кейін, енді сіз ары қарай офлайн точкалар ашуға басыңызды қатыра бастайсыз. Өйткені көзіңіз жетті, клиенттер бар екеніне көзіңіз жетті, әкеп жатқан өніміңіз өтетініне көзіңіз жетті, өнім заттарыңыз, тауарларыңыз тұрып қалмайтынына көзіңіз жетті. Все, ары қарай уже клиентті қайдан табуды білесіз, жарнама жасай аласыз кез келген жерде. Сіз ары қарай болды, смело точка аша берсеңіз болады. Өйткені точка ашу арқылы сіз ол жерге офлайн сатуда жасайсыз және онлайнды жалғастыра бересіз. Сонда сізге клиент екі жақтан келеді деген сөз. Офлайн келеді және онлайнда келеді. Онлайн бүкіл Қазақстанға жіберіп отыра бересіз доставкамен, ешқандай проблема жоқ. Қазір индрайвер жүріп жатыр, қазір пойыздар жүріп жатыр, қазір курьерлер жұмыс жасап жатыр. Барлығы қолжетімді. Енді үшінші бұл өндіріс ашу деді. Өндіріс ашу, сіз осы қадамдардан өткеннен кейін барып, мен қашанға біреудің тауарларын ала беремін, мен бұны жасау, мен өзімді жасай аламын. Мысалы, сіз жаңағы домбырамен сатып жүрсеңіз, домбыраны бір жерден ала бергенше цехын ашып бастасаңыз болады. Я мен оның мастерін білемін, цехты аша аламын дейтін болсаңыз, мастермен келісе аламын дейтін болсаңыз, цех ашуға болады сол кезде. Және мысалы астаумен айналысып жатқандар бар. Астауда ағаш шеберім бар, гаражым бар, неге мен өзім қолыммен жасамаймын деп өзіңіз үйреніп жасасаңыз, от сол кезде болады өндіріс ашуға. Бірінші көзіңіз жету керек, клиенттің санына көзіңіз жету керек, сатылымның санына көзіңіз жету керек, және саудаңыз мықты жүріп жатқанына көзіңіз жету керек. Содан кейін барып өндіріске келсеңіз болады. Ал егер сіз осы кезден бастап клиентіңіз нашар болып жатса, сатылым анда-санда бір болып жатса, сіздің ойыңызда шықпай жатса, онда өндіріс ашудың не керегі бар? Өндіріс ашасыз, сатылым жоқ болғаннан кейін қайтадан жабуға тура келеді. Сондықтан орыстардың жақсы сөзі бар, закон малого начала дейді. Жайлап, ақырындап, бірінші клиент бар ма жоқ па, соны тексеріп алыңыз. Клиент болса бизнес бар, клиент болса цех бар, клиент болса өндіріс бар деген сөз. Көп адамдар тәуекелге де бару мүмкін, өндіріс ашып, ондайлар бар, бірақ гарантия жоқ бәріне бірдей. 100 адамның бір 10-ы жүріп кету мүмкін өндірістер, 90-ы жүргізе алмай қалады. Себебі олар маркетингті білмейді, жарнама жасауды білмейді, және клиентпен сатуды білмейді. Міне сондықтан жайлап банкротқа кетеді. Өндіріс ашу банкротқа кетеді. Бірінші көзіңіз жеткізіңіз, ақшаны ұстаңыз, клиент бар ма жоқ па тексеріп алыңыз, сол арқылы табысты табыңыз, одан кейін өндіріске, сол өніміңізге сұраныс көп екенін көзіңіз жеткеннен кейін, клиентті кез келген жерден тауып алатын білгеннен кейін, өндіріс аша берсеңіз болады. Міне осы біздегі бизнестің негізгі 3 түрін айтып кеттім. Келесі сабақтарда осы бизнес жасамас бұрын қандай нәрселерді білу керек. Бизнес жасамас бұрын сіздің миыңыз дайын болу керек, сіздің денеңіз дайын болу керек. Бизнес жасауға әсер ететін факторларды айтып өтемін. Бизнесті оңай жасау үшін, бизнесте стресске кетпес үшін оңай лайфхактарды айтып өтемін. Сондықтан видео ұнаса лайк басыңыз, комментарийға өз ойыңызды жаза кетіңіз.
және міндетті түрде каналға тіркеліп алыңыз. Бұл канал сізге мотивация береді, бизнесті жасап кетуге көп көмегін тигізеді. Осы жерден лайфхактар аласыз, және осы жерден опытпен мен бөлісіп отырамын. Опыттан, қателіктен тез үйренесіз. Келесі видеода жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Саудаларыңыз берекелі болсын, кәсіпкерлер саны көп болсын.